يا من يرى يا من يرى يا من يرى Азан KZ исламдық порталы ұсынады. في ظلمة الليل البهيج. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا وتقا وإخلاصا يا رب العالمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله الله سبحانه وتعالى قالوا إمام الحارث المحاسبي رحمه الله تن رسالة المسترشدين атты кітабын, насихат сөздерін оқуды ары қарай жалғастырамыз. Имам Аль-Харис Аль-Мухасиби рахмахулла айтады: «Вабзулил жухда индал машвара». Яғни біреуге насихат берген кезде, егер біреу сізден бір мәселеде жақсы білетін насихат сұрайтын болса, адам насихатын аямауы керек, қолынан келгенше жаны ашып насихат етуі қажет. وأحب في الله بعزم واقطع بالله واقطع في الله بحزم. Және Алла Субхана ва Тағаланың жолында жақсы көрген кезде сондай тұрақтылықпен қатты жақсы көру керек. Және Алла жолында біреумен мәмілені үзген кезде де нақты тез үзу қажет. Жалпы азм және хазм деген сөз араб тіліндегі мағынасына келетін болсақ, әл-азм фи асли ма'наху луғауи, яғни Шейх Абдул-Фаттах Абу-Ғудда айтады, азм сөзінің мағынасы әл-қуа уас-сабр уәл-жид дейді. Яғни сондай қатты, күшті деген мағынада. Хазм деген та'аджулул мар'i фи'ля ма юхша фаватаху бa'да ихками ра'i. Яғни бір нәрсені істеген кезде тез, нақты істеу дейді. Тез, нақты істеу. Осыған ұқсас сөз пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам хадисінде келеді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам Абу Бакр радиаллаху анхуге айтты: «Мата тутир», қашан өтір намазын оқисың деді. Фақала аувалал лейл, яғни қабла ан янам. Аувалал лейл, түннің басында оқимын, түннің алдыңғы жағында оқимын деді. Яғни ұйықтаудан алдын өтірді оқимын деді. Вақала ли Умар, Умар радиаллаху анхуге айтты: «Мата тутир», сен қашан өтір намазын оқисың деген кезде, «Қала мин ахирил лейл», түннің соңғы жағында деді. Яғни ұйықтап тұрып сөйтіп оқимын деді. Фақала ли Аби Бакр, ахазта бил хазм, вақала ли Умар, ахазта бил азм. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам Абу Бакр радиаллаху анхуге қарап, сен хазммен іс жасадың деді. Ал Умар радиаллаху анхуге, сен азммен іс жасадың деді. Яғни хазммен дегені бағанағы асығып, нақты, тезірек дегенді білдіреді. Себебі Абу Бакр радиаллаху анху, яғни ұйықтаудан алдын тезірек асығып оқитын. Ал Умар радиаллаху анху, ол кісі бағанағы күштірек деген мағынада келген әлгі азм деген мәселені ол кісі жоғары қойды. Сол үшін де түннің 3-ші бөлігінде, яғни ұйықтап тұрып оқитын. Хадисті имам Абу Дауд рахмахуллах келтіреді. Және имам Малик рахмахуллах та Муатта кітабында келтіреді. Яғни араб тіліндегі әлгі азм және хазм деген сөзі, азм яғни күшті дегенді білдіреді. Умар радиаллаху анху өзінің күшіне сеніп түннің 3-ші бөлігінде оқыды. Абу Бакр радиаллаху анху сақтық шарасын жасап тезірек болғанын жасады. Енді имам Аль-Харис Аль-Мухасиби рахмахулла бұл жерде азммен жақсы көр, хазммен қарым-қатынасты тый, біреумен қарым-қатынасыңды үз деген сөзі. Ол жайында Шейх Абдул-Фаттах Абу-Ғудда айтады. Оның мағынасы: «Аннаху янбағи ан такуна махаббатука лиман тухиббу филлахи биқувватин ва жиддин ва матана». Яғни біреуді жақсы көрген кезінде сондай қатты жақсы көруің керек деді, Алла разылығы үшін. «Ва қати'атука лиман туқати'у филлахи бисарама ва сур'атин ва хазама
حتى لا يتمادى في انحرافه ومخالفته فيكون ذلك رادعا له وزاجرا والله أعلم. Және біреумен қарым қатынасын үзген кезде ойланбастан, екіленбестен тез үз дейді. Бұл әлгі адамның, күнәда жүрген адамның тезірек тәубе етуіне, тезірек қайтуына себепші болады дейді. Яғни жақсы ізгі адамдар онымен қарым қатынасын үзіп тастап жатса, ол адам өкініп, сол істеп қойған ісіне қайтадан жақсылыққа, жақсы жолға, құлшылыққа қайтады. Қайтуына бұл себепші болады. Әлбетте, егер ол қайтады деген үміт болатын болса, егер қарым қатынасты үзген кезде одан да жаманырақ жолға кетіп қалатын болса, қарым қатынастыңызды үзгеннен кейін жаман достарға қосылып кететін болса, онда үзбеу қажет. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам соғыстан қалып қалған 3 сахабамен қарым қатынасты түгелдей үзді. Әйелдермен де қарым қатынасын үзді. Неге? Себебі олардың, Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам иманын білді, бұл істің оларға өте қатты әсер ететінін білді. Алла субханаху тағала ол 3 кісі жайында айтады: «Хатта иза дақат бихимул арду бима рахубат». Сондай кең жер беті олар үшін тар болып кетті дейді. Яғни өздерінің іштерінде өздеріне сыймай кетіп, қатты қиналды. Ал енді әлгі адам сіз қарым қатынасты үзбекші болған, ол нәрсе оны қинамайтын болса, қарым қатынасын үзсе үзсін, онда басқа адамдармен араласамын деп өзінің деңгейіндегі күнәда жүрген адамдармен араласатын болса, онда бұлай жасамау керек. Себебі бізде жалпы шариғатта ереже бар: юртакабу ахаффу дарарайн ва ахвану шаррайн деп. Яғни алдыңызда 2 жамандық тұратын болса, және 2 зиян тұратын болса, онда жаманырағы жеңіл болған және зияны азырақ болғанын таңдауыңыз қажет болады. Оның сізбен араласып жүргені, яғни бір адам темекі шегеді, мысалы темекі шеккені үшін онымен араласпай қойсаңыз, ол арақ ішетіндерге қосылып кететін болса, онда оның темекісін шегіп, сонымен шектеліп жүргені арақ ішіп көшеде жатқаннан әлбетте зияны азырақ болып табылады. Имам Аль-Харис Аль-Мухасиби рахмаллаху айтады: «Вала тухалил илля тақия». Және тақуамен ғана дос бол дейді. Тақуамен ғана дос бол. Хулла араб тілінде сондай араласып қатты дос болуды білдіреді. Ондай қатты жақын дос тек қана тақуалармен болу керек. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламнан Абу Саид аль-Худри радиаллаху анху риуаят етеді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи айтады: «Ла тусахиб илля муъмина ва ла яъкул таамака илля тақи». Иман келтіргенмен ғана дос бол, тағамыңды тек қана тақуа адам ғана жесін деді. Хадисті имам Термизи, Абу Дауудтер келтірген. «Ва ла туджалис илля алима». Ғалыммен ғана мәжілісте бол деді. Әлбетте бұл жерде, яғни онымен болу пайдалы екендігін білдіреді. Одан басқамен отыру харам деген мағынада емес. «Ва ла тухалит илля ақилан басира». Және ақылды, әлгі көреген адаммен аралас дейді. «Ва кун муқтадиян биман қаблака минал аимма, муаллиман лиман ба'дака минал умма». Өзіңнен алдын өткен имамдардың артынан еруші бол, өзіңнен кейін келетін ұрпаққа, үмбетке тәрбие беруші мұғалім бол. «Имаман лил муттақин, кахфан лил мустаршидин». Тақуаларға имам бол, және тура жол іздегендерге амандық үңгірі бол. «Ва ла тузхиранна иля ахадин шаква». Және ешкімге шағымданба дейді. Яғни жағдайыңды айтып, ешкімге шағымданудың қажеті жоқ. Имамдарымыз айтқандай, Алла субханаху ва тағала бізге анамыздан да мейірімді. Яғни бізге ең мейірімді болған затты бізге мейірімді болмаған адамдарға шағымдану бұл әлбетте дұрыс емес. Яғни сіз жағдайыңызды айтып, мен андаймын, мен мынандаймын деп жағдайыңызды айтып біреуге шағымданып жатсаңыз, әлбетте тағдырыңызға, Алланың берген тағдырына, сізге мейірімді, рахымды болған Алланың тағдырына сіз шағымданып жатсыз. Тағы кімге шағымданып жатсыз? Бір ұзақ бір адамға шағымданып жатсыз. Алла субханаху ва тағала архаму бина, яғни бізге ең мейірімді зат. Ал енді ең мейірімді затты басқа біреуге барып шағымдану дұрыс емес. Яғни сіз мысалы анаңызды, әкеңізді барып
көршіңізге шағымдануыңыз, мен анамындай, әке мынандай, маған жаны ашымайды деп шағымдану, бұл әлбетте ақылға сыймайды. Неге? Себебі ата-анаңыздың сізге деген мейірімі көршіңіздің мейірімінен қайда күштірек болып табылады. وَلَا تَأْكُلْ بِدِينِكَ الدُّنْيَا. Және имам Әл-Харис Мұхасиб айтады, дініңмен дүниені жеме дейді. Яғни, дініңді дүниеге жететін саты етпе дейді. Дініңді сатып, дініңмен дүние жеме дейді. Имам Әл-Қади Ияд Тәртибул Мадарик кітабында өткен сабақта біз бір-екі оқиғасын айтып берген Әл-Бухлул ибн Рашид Әл-Қирауани Әл-Малики, имам Маликтің шәкірттерінен болған ғалым жайында айтады. Әл-Бухлул ибн Рашид бір кісіге, бір досына имам Бухлул 2 динар беріп, жақсы бір май сатып алып кел деді. Әлгі кісі христиан адамға барады, христиан адамнан май сатып алмақшы болады. Имам Бухлул ибн Рашидтің аты танымал, сен енді жақсырағын бер, мен Бухлул ғалымға бұны алып бара жатырмын деп айтады. Яғни сіз бір зат сатып алып жатсаңыз, бір әйгілі бір адам болатын болса, сатушы адамға да айтасыз, бұны пәленше айтқан еді, немесе біз мынандай бір адамға тағам дайындап жатырмыз деп танымал адамның атын айтасыз. Ол кісі де сөйтеді. Сонда әлгі насрани айтады, сендер бұл кісіге қызмет етіп Аллаға жақындағандай, біз де бұл кісіге қызмет етіп Аллаға өзіміздің, яғни Құдайымызға жақындаймыз дейді де, әлгі берген 2 динарына 4-5 динардың мөлшерінде ең жақсы майдан алып беріп жібереді. Әлгі досы Бухлул ибн Рашидке келіп, осы мәселені айтқан кезде, Бухлул ибн Рашид оған айтады, маған 2 динарым қайтар, ал мына майды сен өзің ал деді. Маған 2 динарымды ақшамды қайтар, мына алып келген майыңды өзің ал деді. Неге бұлай жасап жаттыңсың деген кезде, ол кісі Құрандағы аятты келтіреді. Ла тәжиду қаума юъминуна биллахи вал яумил ахири юаддуна ман хадда Аллаха ва расула. Аллаға, Алланың елшісіне, қиямет күніне иман келтірген адамның Аллаға қарсы болған, Аллаға қарсы соғысқан адамдарды, Алланың елшісіне, Алланың дініне қарсы соғысқан адамдарды жақсы көргенін таппайсың. Яғни олар жақсы көрмейді деген аятты оқиды. Әлгі христиан мүмкін, яғни басқа бір арасында соғыс болып жатқан басқа бір мемлекеттерден, саудадан келген адам болуы да мүмкін. Сөйтіп, имам Бухлул айтады, әлгі христианның сондай арзан бағаға бергенін естіп, оның дәмді майын жеп, ол христианға деген жүрегімде бір махаббат, бір жақсы көру сезімі пайда бола ма деп қорқамын деді. Ондай болса, мен әлгі дінімді сатып, болмашы бір дүниеге, яғни Алланың аятына қарсы келетін амал жасап қоямын, сол үшін маған оның майы қажет емес деді. Яғни сіз мысалы бір адам туралы еститін болсаңыз, базарға туысқаныңыз барды, досыңыз барды, сізге бір нәрсе алып жатса, немесе өзіне бір нәрсе алып жатқан кезде сіздің туысқан екеніңізді білсе, сонымен ол кісіні танимыз ғой, ол андай ғой, ол мынандай ғой деп, яғни діни мәселені айтып, соның себебімен оған арзандатып берсе, келіп сізге айтатын болса, сіз ол адам танымасаңыз да жүрегіңізде бір жылулық пайда болады. Жүрегіңізде бір ол адамды көрмесеңіз де оны өзіңізге жақын сезесіз. Менде де солай болып қалмасын, сөйтіп Алланың дініне қарсы шығып жатқан, Алла субханала тағалаға серік қосып, Алланы үшеу деп жүрген адамды жақсы көріп қалмайын. Сонымен мен дүние үшін дінімді сатқан болмайын деп, имам Бухлул ибн Рашид оның берген нәрсесінен бас тартқан. Бұндай имамдарымыздан оқиғалар өте көп кездеседі. Имам Әл-Харис Мұхасиб рахматулла айтады, «Вахуз би хаззика минал узла». Және бөлек жалғыз қалудан өз үлесіңді ал дейді. Жалғыз қалудан өз үлесіңді ал. Яғни адам
белгілі бір уақыттарда өзі жеке болып, жеке отырып, Аллаға зікірін жасап, Құранын оқып, пікірлеп, күнәларын есіне алып, тәубе етіп, осындай бір амалдар жасауы қажет. Тек қана бағанағы қызу дүниеде араласып, тек қана адамдармен араласып жүру емес, адамда бір уақыттар болу керек. Сол уақыттарда өзінің үйінде, мысалы бір жеке қалып, өзімен өзі болып, пікірлеп, өзінің амалдарын қайта тексеріп, қарап, өзіне бір есеп беріп, жеке болуы керек. Бұл жайында имамдарымыздан келетін көптеген сөздер бар. Яғни үлкен имамдар, мына жерде имам Ибн Ал-Джаузидің сөзін келтіреді. Ол кісілермен, адамдармен көп араласып кеткен кезде, солардың сөздері, солардың айтқан өсектері кейде есімнен шықпай тұрады, білім алуыма немесе бір нәрсе жазып жатқан кезде қатты кедергі жасайды деген сөздерді айтады. Себебі адамның жүрегі әлсіз дейді. Яғни әсіресе сондай жүрегіңізге ғафлат кіргізетін сөздері тек қана күлкі, тек қана әзіл болған, ешқандай бір пайдасы болмаған отырыстардан адам қолдан келгенше ұзақ болуы қажет. Имам Ал-Харис Ал-Мухасиби рахматуллаху алейхи айтады: "Ва ла таъхузанна илля халала", және тек қана халал болған нәрсені ал дейді. Имам Ибн Аби Я'ла Табақат Ал-Ханабила кітабында келтіреді, имам Ахмадтан сұралды: "Бима талинул қулуб", жүректер қалай жібиді, жүректер қалай жұмсарады деген кезде, ол кісі би аклил халал, халал болған, яғни адал болған тамақ жеумен деді. Сахл ибн Абдиллах ат-Тустари рахимахуллах айтады: кімде кім жүрегі әлгі сиддиқин, яғни бұл жалпы ихсан біліміндегі бір сондай бір жоғарғы мақамдардан, сиддиқ мақамы, Абу Бакр Сиддиқ радиаллаху анху сол мақамда болған. Егер сондай мақамда болғысы келсе, жүрегі сол мақамдағы адамдардың жүрегіне ұқсасын десе, онда фала яъкул илля халал ва ла яъмалу илля фи суннах, шариғатта рұқсат болған, шариғаттың шеңберінде ғана амалды жасасын, яғни дінімізге, сүннатқа сай, және тек қана халал болған нәрсе жесін дейді. Имам Абдулла ибн Мубарак айтады: "Радду дирхамин мин шубхатин ахаббу илайя мин ан атасаддақа би 100,000 дирхам". 100,000 дирхамды садақа бергеннен шубхамен келген 1 дирхамды қайтарған мен үшін жақсырақ дейді. Имам Абу Хамид Ал-Ғазали рахмахуллах келтіреді Ихя Улумуддин кітабында, алдыңғы сәләф ғалымдарының, сәләфтардың әйелдері, күйеулері үйлерінен шығып бара жатқан кезде күйеулеріне өсиет етіп жібереді екен: "Иттақуллаха фина ва ла тут'имуна ал-касб ал-харам", біз үшін де тақуалық етіңіз, бізді харам кәсіппен, арам жолмен тамақтандырмаңыз. "Фа инна насбиру ала ал-жу'i вад-дурри ва ла насбиру ала ан-нар", біз қиыншылыққа, аштыққа шыдаймыз, бірақ тозақтың отына шыдай алмаймыз деген сөздерді айтып жіберетін болған. Ал қазіргі өкінішке орай мұсылмандардың әйелдері, сенің жұрттың күйеуінен қай жерің кем, оның әйелі анандай көйлек киіп жатыр, бүйтіп жатыр, машина мініп жатыр, сен неге ақша таппайсың деп өкінішке орай күйеуін халалға емес харамға итермелеп жатады. Имам Ал-Харис Ал-Мухасиби рахмахуллах айтады: "Ва джанибил исраф", ысыраптан сақ бол. "Вақна минад дуния бил кафаф", яғни дүниеден артықта болмаған, кемде болмаған орта деңгейде қанағат тұт дейді. "Ватлу бил адаба фи басатинил илм", білім бақшаларынан әдеп ізде. Білім бақшаларынан әдеп ізде дейді. Шейх Абдул Фаттах Абу Ғудда Мухаммад ибн Васи Ал-Бусри табииннің сөзін келтіреді: "Ал-Құрану бустанул арифин, фа айнама халлу минху халлу фи нузха". Құран білім іздегендердің, білім иелерінің бақшасы дейді. Бұны имам Абу Нуайм Хилятул Аулия кітабында келтіреді. Яғни білім деген кезде сол шариғат білімінен, Құраннан, Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның сүннетінен, сөздерінен, сәләф ғалымдарының
үлкен имамдарымыздың сөздерінен адам әдепті іздеуі қажет. Вал унса фи маватинил халва, және жеке қалған жағдайдан өзіңе унс, яғни бір жүрегіңнің тыныш табуы, сондай бір сезімді ізде дейді. Әл унс деген, мысалы, адам негізі инсан деген, арабшасы инсан араб сөзінің, қазақша адам, арабша инсан. Инсан сөзі қандай түбірден шығады деген кезде кейбіреулер нисиян деген сөзден шығады дейді, ұмыту деген. Дұрысырағы адам әл-инсан унс сөзінен шығады дейді. Унс, яғни әл-инсан я'насу бил-инсан. Адам екінші бір адаммен жүрегі тынышталады, жайбарақаттық сезінеді. Жалпы адам деген ол қоғамдық жаратылыс. Яғни жеке өзі қалып, жеке өмір сүретін болса, қиналады, адамдармен болған кезде бір тыныштық сезеді. Сен жеке қалумен жүрегіңде тыныштық орнауына әрекет жаса деді. Адам жеке қалған кезде қиналу емес, керісінше жеке қалған кезде Алламен қалғанын сезініп, зікір етіп, Құран оқып, солай жүрегіне тыныштық іздеуі қажет. Вал хаяа фи шуабил яқин, және яқин, нық сенімнің сайларынан немесе бұтақтарынан ар ұятты ізде дейді. Вал иътибара фи аудияти тафаккур, және пікірлеу сайларынан ғибрат алуды ізде. Яғни адам өзінің жағдайын, басқалардың жағдайын, жалпы дүниені пікірлеуі қажет. Мысалы, ғұламаларымыз айтады, адам тамақ ішкен кезде адамда зікір, пікір, шүкір болуы қажет дейді. Зікір, яғни бірінші бисмилля деп тамақты бастау. Пікір деген, сол тамақты жеп жатқан кезде альхамдулилля, осы тамаққа Алла субханала тағала жеткізді, қанша адамдар аш жүр, қанша адамдар батпақ, лай суды ішіп жатыр, қанша адамдар мысалы кейбір бір витаминдер жетіспестен соның себебімен өліп жатыр. Мынау Африка елінде қанша балдардың болмашы бір витаминдердің жетіспегендігінен өліп жатқанын көріп жатырмыз. Яғни адам сол нәрселерді ойлап пікір етуі керек. Одан кейін үшіншісі шүкір дейді. Алла субханала тағалаға шүкіршілігін айтуы қажет. Вал хикмата фи риядил хауф, және қорқу, Алладан қорқу бақшаларынан даналықты іздесін деді. Яғни даналықты философтардың кітабынан емес, даналықты Алладан қорқудан, жалпы Алланың кітабынан іздеуі қажет. Уариф дауама ихсаниллахи илейка ма'a мухалифатика ли амри. Сен Алланың бұйрығына қарсы келіп жатсаң да, Алланың жақсылығы саған үзілмей тұрғанын біл деді. Уахилмаху анка ма'a и'радика ан зикри. Алланы зікір етуден бас тартып жүрсең де, Алланың саған нығметін беріп жатқанын сезініп, Алланың саған деген жұмсақтығын біл дейді. Васатраху алейка ма'a қиллати хаяика мин. Алладан ұялуың аз болса да, Алла субханала тағаланың сені жасырып жатқанын, сенің күнәларыңды жасырып жатқанын біл. Яғни Алла субханала тағаладан кейде ұятымыз аз болып, ұялмастан Алланың көріп тұрғанын, періштелердің жазып тұрғанын біле тұра түрлі амалдарға, жаман күнәларға барып қойып жатамыз. Әлбетте бұл Алладан ұялуымыздың аз болғандығынан, бірақ Алла субханала тағала соның өзінде бізді әшкерелеместен күнәларымызды жасырып жатыр. Адам осының барлығын есінен шығармауы керек. Кейбір ғұламалардан келетін сөз бар ғой. Әнсәка тәзкуруни, Аллаға дұға жасап жатып айтқан, мен сені ұмытамын, бірақ сен мені ұмытпайсың. Асыйка тастуруни, саған қарсы келемін, саған қарсы түрлі күнәларды істеп жатырмын, бірақ сен мені жасырып жатсың, менің күнәларымды әшкере етіп жатқан жоқсың деген осындай сөздері ғұламалардың бар. Уғинаху анка ма'a фақрика илейх. Сен Аллаға мұқтаж екендігіңді, бірақ Алла субханала тағаланың саған мұқтаж емес екендігін біл деді. Яғни адам бұл нәрсені білетін болса, Алла субханала тағала мен қанша қарсы жұмыс жасап жатсам да, қанша күнә істеп жатсам да,
менен жақсылығын үзген жоқ, рызқын үзген жоқ. Мен қанша күнә істеп жатсам да Алла субханала тағала мені әшкере етіп адамдардың арасында масқара еткен жоқ. Енді қалайша мен бұлай күнә істеймін деп адам ойлануы қажет. Себебі Алла субханала тағала қаласа оны кез келген уақытта әшкере етіп адамдардың арасында масқарасын шығарады. Бұл дүниеде қайсы бір туысқаныңыз болсын, жақын адамыңыз болсын, оған қарсы ұнамайтын тірліктер істеп жатсаңыз, мысалы үйінде тұрып жатсаңыз үйінен қуып жібереді, көмектесіп жатқан болса көмектеспей қояды. Кейде ата-анаңыз да солай жасап жатады. Алла субханала тағала сіз қанша күнә жасап жатсаңыз да сізден рызқын тоқтатқан емес. Имам Аль-Харис аль-Мухасиби рахмахуллах айтады: "Айна алимун би раббих", Раббысын таныған адам қайда? "Айна хаифун мин замбих", күнә жасаған, сол күнәләрінен қорққан адам қайда дейді. Имам Табарани рахмахуллах Анас ибн Малик радиаллаху анхудан риуаят етеді. Ол кісі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам айтты дейді: "Ма раайту мисла ан-нари нама харибуха ва ла мисла аль-джаннати нама талибуха". Мен от секілді, яғни тозақ секілді нәрсе көрген жоқпын. Одан қашушы адам ұйқыда, және жәннат секілді нәрсе көрген жоқпын. Оны талап еткен адам ұйқыда дейді. Яғни тозақ секілді қызық нәрсе көрген жоқпын дейді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам. Одан қашушы адам, қашуы керек болған адам ұйықтап жатыр, және жәннат секілді сондай бір қызық нәрсе көрген жоқпын. Оны талап етуші адам ұйықтап жатыр дейді. Бұл дүниеде басқа істерді қарайтын болсақ, адам талап еткен кезде әрекетін жасайды, бір нәрседен қорықса одан қашады, әрекетін жасайды. Ал бірақ адамдардан тозақтан қорқасың ба десеңіз, қорқамын дейді, бірақ іс әрекетінде тозақтан қашып жатқанын байқамайсыз. Адамдардан жәннаты болған қалайсың ба десеңіз, қалаймын, жақсы көремін дейді, бірақ талап етіп жатқанын көрмейсіз. Имам Әл-Мунауи Файдул Қадир кітабында осы хадисті шарықтап жатып айтады: яғни тозақ сондай ауыр нәрсе, бірақ сол тозақтан қорққан адамдар ғафлатта, ұйқыда жатыр дейді. Ал бұл қашушы адамның жолы емес. Оның жолы, яғни мен тозақтан қорқамын десе, онда тозақтан қашушы адамның жолы күнәдан итаатқа, күнәдан құлшылыққа қашуы қажет дейді. Және сол секілді жәннатта дейді. Жәннатты талап еткен адам ұйықтап жатып талап етпейді. Айна масурун би қурбих, Аллаға жақындығын сезіп қуанған адам қайда? Айна машғулун би зикрих, Алланы зікір етумен машғул болған, уақыттарын өткізген адам қайда? Айна мушфиқун мин бу'дих, Алладан ұзақтап қалғанына уайым қайғы жеп қорыққан адам қайда? Хуа за мағфурун лаху я мағрур, міне сондай адамдардың күнәлары кешіріледі, ей алданып жүрген адам дейді. Әлем яракал жарилу ва қад хатакта сутур, сен Аллаға қарсы келіп жатқан кезде Алла субханала тағала сені көріп тұрған жоқ па дейді. Және ары қарай имам Аль-Харис аль-Мухасиби рахмахуллах айтады: "Ва'лам я ахи анна зунуба турithul гафла", бауырым, күнә жүрекке ғафлат кіргізетіндігін біл дейді. Жүрекке ғафлат, яғни жүректе немқұрайлық пайда болады, жүректе қаттылық пайда болады, және күнә жасаумен адам негізі білімнен де құрғалады, білген нәрсесінің өзін ұмытады. Абдулла ибн Мас'уд радиаллаху анху айтады: "Инни ла ахсабу анна ар-раджула янса ал-илма қад алимаху би-замби я'малу". Адам білген, үйренген білімін күнә жасаумен ұмытады дейді. Бұны имам Ибн Абдул-Бар Жами'у Баян ал-Илми ва Фадлих кітабында келтіреді. Және имам Мулла Али Қари Табақат ал-Ханафия кітабында айтады: имам Абу Ханифа рахимахуллах, егер бір мәселе ол кісіге қиын болып қалса, яғни бір мәселені іздейді, қарайды, мәселе ашылмай, шешілмей жатса, өзінің шәкірттеріне айтатын еді: "Ма хаза илля ли замбин ахдасту", бұл бір күнә жасап қойғандығымнан болу керек дейтін, сөйтіп артынша "Ва кана ястагфир ва руббама қама ва салла",
түндер тұрып намаз оқып Алладан истигфар сұрайтын. Фатанкашифу лахул мас'ала. Және кейін сол мәселе шешімін табатын, шешімін тапқан кезде ол кісі раджауту анни тиба илайя. Алла субхана ва тағала тәубемді қабыл етті деп үміт етемін деген. Осы сөз Фудайл ибн Аяд рахимахуллахқа жеткен кезде Фудайл ибн Аяд қатты жылады және мына сөздерді айтты дейді. Залика лиқиллати замби фа амма гайруху фала янтабиху лихада. Бұл ол кісінің күнәсінің аздығынан деді. Басқасы болғанда бұған көңіл бөлмес деді. Яғни бір нәрсені ұмытып қаласың, субханалла, ұмытып қалдым, что-то память шаршайын деген ба, үйттім ба, бала-шаға миды ашты жіберді деп біз себебін басқа жақтан іздеп жатамыз. Ал бұл кісілер күнәсінің аз болғандығынан, жүрегі нұрланып тұрғандығынан ұмытып қалған кезде де оны күнәнің себебінен іздеп жатыр. Яғни басқадан кінә іздеп, басқаға кінә тағып жатқан жоқ, керісінше өзінен сол қате іздеп жатыр. Кейбір ғалымдардан, алдыңғы сәләф ғалымдарынан келетін сөз бар. Мен жасап қойған күнәмнің әсерін атымның немесе есегімнің тоңқып, сәл мазасы қашқанынан және әйелімнің тырысып бұртойғанынан білем деді. Яғни Алла субхана ва тағала сіздің күнәңіздің себебімен әйеліңізді саған тырыстырып қояды, сізге тырыстырып қояды, әйеліңізді сізге қарсы қойып қояды. Себебі адамдардың жүрегі Алла субхана ва тағаланың қолында. Имам Ибн Хаджар Ал-Асқалани Тахзибу Тахзиб кітабында Ваки' ибн Ал-Жаррах рахимахуллах жайында айтады. Ол кісі, яғни үлкен әхлі сүннаның имамдарынан, адамдар қиналып жаттайтын болса, ол кісі кез келген нәрсені тез жаттап алатын. Али ибн Хашрам айтты дейді. Раайту Ваки'ан ва ма раайту биядихи китабан қат. Имам Ваки'атты қанша көретін едім, бірақ қолында бір кітап, бір дәптер болған көрген емеспін дейді. Иннама хуа яхфаз. Бірақ мысалы естіген нәрсесін солай жүріп жаттап алатын. Оның емі жайында сұраған кезінде сен қалай бұлай жаттайсың деген кезде ол кісі айтты дейді. Таркул мааси ма жаррабту мислаху лил хифз. Ең мықтысы күнәні тастау деді. Яғни жаттау қабілетіңді күшейткің келсе, зейініңді күшейткің келсе, ең мықтысы бұл күнәні тастау. Бұдан жақсырақ болған нәрсені мен көрген емеспін, басымнан өткізген емеспін дейді. Осы кісі жайында имам Шафи'i рахмахулла айтады. Елгі бірде бір әйелдің аяғына көз түсіп кетіп, жаттау қабілеті нашарлап қалған кезде барып ұстазына айтады. Шакауту иля ваки'ин су'a хифзи фа аршадани иля таркил мааси ва ахбарани би анна ал-илма нурун ва нуруллахи ла юхда ли'аси. Мен Ваки'ке дейді, осы Ваки' ибн Ал-Жаррах рахмахуллахқа барып арыздандым, шағымдандым дейді. Нені? Су'a хифзи. Яғни хифзімнің, жаттау қабілетімнің нашарлап қалғанын. Фа аршадани иля таркил мааси. Маған күнәні таста деп жол көрсетті. Және бұл білім нұр екендігін, ал Алланың нұры күнәһарға берілмейтіндігін айтты дейді. Имам Ал-Харис Ал-Мухасиби рахмаллаху айтады. Уал ғафлату турисул қасуа. Яғни адамның жүрегіне күнә ғафлат кіргізсе, ғафлат жүректі қатты етеді, жүрекке қаттылық кіреді. Уал қасуата турисул бу'да миналлах. Ал жүректің қатаюы адамды Алладан ұзақ етеді. Уал бу'да миналлахи юрисун нар. Ал Алладан ұзақ болу адамды тозаққа кіргізеді. Уа иннама ятафаккару фи хазал ахя. Бұл нәрседе жүрегі тірі болғандар пікір жүргізеді. Уа аммал амуату фа иннахум қад амату анфусахум би хубби дуния. Ал өлілер болса, дүниеге махаббат қоюмен өздерін өлдіріп қойған дейді. Яғни олар бұл нәрсені пікір етпейді, бұл нәрседе олар ойланбайды. Себебі олар өздерінің жүректерін дүниеге деген махаббатпен өлдіріп қойған. Ибн Аббас радиаллаху анхум айтады. Осы күнә мен жақсы амалдардың әсері жайында инна лил хасанати нуран фил қалб. Сауабыс жүрекке нұр болып кіреді дейді. Ва зайнан фил вajh. Және адамның жүзіне нұр береді. Ва қуватан фил бадан. Адамның денсаулығын жақсартады. Алланың денсаулығын жақсартады. Адамның денсаулығын жақсартады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямнан келетін хадис бар. Ихфазиллах яхфазук. Алланы сақта, Алла сені сақтайды деді.
Алланы сақта, яғни Алланың бұйрықтарын сақта, Алланың дінін сақта, Алланың саған сызып берген шекараларын сақта, Алла субханала тағала сені сақтайды. Сені бұл дүниеде жамандықтардан сақтайды, түрлі пәлекеттерден сақтайды, денсаулығыңды сақтайды, ақиретте тозақтан сақтайды, иншалла сені барлық нәрседен сақтайды. Кейбір сахабалардан сұраған адамдар, денсаулығыңыз жақсы, бұның себебі не деген кезде ол кісілер айтқан, біз жастық шағымызда Алла разылығы үшін осы ағзаларымызды сақтадық, кәртейген кезімізде Алла субханала тағала бізге сақтап берді деген. Уасаатан фир ризқ, және рызқыңды кеңейтеді. Уамахаббатан фи қулубил халқ, және адамдардың арасында саған деген махаббат болады дейді. Яғни бұл да болса әлбетте жүрегі дұрыс болған адамдардың сізге деген махаббат күшейеді. Өкінішке орай қазіргі таңда адамдардың да сол жүректері бұзылып кеткендіктен Алла жолында жүрген адамдарға кейде үреймен қарайды, кейде қорқады оған да яғни себеп болып жатқан нәрселер әлбетте бар, оны да жоққа шығармаймыз. Бірақ жалпы намаз оқи қалса одан ұзақтайды, одан сескенеді. Ал қайдағы бір мысалы адамдарды бұзып жүрген, түрлі жаман нәрселерді өлеңдерінде уағыздап жүрген біреулерді жақсы көреді, болмайтын бір актерларды жақсы көреді. Өкінішке орай адамдардың да жүрегі бұзылып кетті. Ал дұрыс адамдар әлбетте тақуа болған, Алла субханала тағаладан қорыққан адамдарды жақсы көреді. Ва инна лиссайиати зулматан фил қалб. Ал күнәнің жүрекке беретін қараңғылығы бар дейді. Ва шайнан фил важх, және адамның жүзінен нұрды кетіреді, адамның жүзін суық етеді. Ва вахнан фил бадан, адамның денесін, денсаулығын әлсіретеді. Ва нақсан фил ризқ, рызықты азайтады. Ва биғдатан фи қулубил халқ, және адамдардың жүрегінде сізге деген жек көру болады дейді. Имам Ибн Ал-Джаузи рахмахуллах күнәнің әсері жайында айтады. Сайдул Хатир кітабында: Ал-хазар мин ал-мааси, фа иннаха сайиатул авақиб. Күнәдан сақ бол, күнәнің соңы өте жаман. Вал-хазар мин ал-зунуби, хусусан зунуб ал-халават, фа инна ал-мубаразата лиллахи та'ала тусқитул абда мин айнихи субханах. Күнәдан әсіресе сақ бол, әсіресе сол жеке болған кезде жасалатын күнәлардан дейді. Алла субханала тағала қарсы келу адамды Алланың назарынан ұзақтатады. Вала яналу лаззатал мааси илля даимул ғафла. Енді күнәнің ләззатын жүрегінде ғафлат болған, яғни жүрегінде бір иманы болмаған адам сезеді дейді. Яғни ол күнә істеп күнәсімен ләззаттанады. Фа аммал муъмину лиқазан фа иннаху ла ялтаззу биха. Ал жүрегі ояу болған муъмин адам күнә істеп ләззаттана алмайды. Лианнаху инда илтизазихи яқифу биизаихи илмуху битахримиха. Себебі ол мына жағынан ләззаттанып жатқан кезде оның басында бұл істің харам екендігі тұрады, ол біледі оны. Яғни зина жасап жатса, немесе тағы басқа нәрсе жасап жатқан кезде ішінен субханалла бұл күнә ғой, харам істеп жатырмын ғой деп біліп тұрады. Ва хазараху мин уқубатиха. Күнәні істеп жатқан кезде, ләззаттанып жатқан кезде тағы сол күнәнің жазасы бар екендігін біліп тұрады. Фаин қауят ма'рифатуху ра'a би'айни илмихи қурбан нахи ва хуа Аллаху субханаху та'ала. Және сол иманы тағы да күшейетін болса, сол істен қайтарған Алла субханаху та'аланың жақын екендігін біледі. Құранда: «Ва нахну aqrabu илейхи мин хаблил варид». Біз адамға күре тамырынан жақынбыз дейді. Яғни Алла субханаху та'ала жақын. Алла субханаху та'ала сізді көріп тұр. Көріп тұрған кезде де қалай күнә жасайсыз? Яғни жаныңызда сол кезде әкеңіз болса, сол кезде бір жамағаттан таныс бауырыңыз болса, ол күнәні жасамайсыз. Көзіңізді әлгі өзінің еркіне қойып өтіп жатқан әрбір адамды, әрбір қызды әлгі қысқа юбканы аңдап көзіңізбен шығарып салып жатсаңыз, бірақ жаныңызда жамағатта дос болып жүрген бауырыңыз тұрса, соны жасамайсыз. Енді Алла субханаху тағала көріп тұрған кезде адам қалай жасайды? Күнә жасап жатқан кезде адамның ішінде осы сезімдер тұрады. Фаятанағғасу айшуху фи хал илтизази. Ол ләззаттанып жатады, бірақ бір жағынан сол ләззатын әлгі жүрегінде тұрған оның харам екендігі, оның азабы бар екендігі, осы нәрселер бұзады. Фаин ғалабаху сукрул хава канал ғалбу мутанағғисан бихадихил мурақабат.
Енді кейде сол көңіл қалауына еріп, адам күнә жасап қойған кезде сол бақылау сезімі, Алла көріп тұр деген сезім әлгі күнәнің ләззатын кетіреді. Енді ол шахуатына беріліп кетіп, сол нәрсені жасап қойса, мысалы зина жасайды, 1 сағат жасасын, 2 сағат жасасын, бір белгі, бір санаулы минуттар жасайды. Содан кейін кейін адамда уайым қайғы болады, өкіну болады, жылау болады, және өткен нәрсеге қатты қиналады, ашынады, маатулиз заман, яғни ол онымен көп уақыттар жүреді. Хатта иннаху лау таяққан ал-афва вақафа биизайхи хазарул айтаб. Ол қанша тәубе етіп Алла субханадан кешірім сұрағанымен сол күнәмі ертең Алла субханала тағала маған жаза береді ме деген оның жүрегінде бір қорқыныш болады. Яғни адам мысалы жарты сағат, 1 сағат күнә жасайды да, сонымен соның уайым қайғысында қанша уақыттар жүреді. Фауффин лиззунуб, яғни бұндай нәрсеге қандай жаман нәрсе еді дейді. Ма ақбаха асараха, оның әсері нәтижесі қандай жаман. Ва асва ахбараха ва ла канат шахва ла туналу илля би миқдари қувватил ғафла. Яғни бұндай күнәлар тек қана адамның шахуатының күшеюімен ғана адамға жетеді. Адам тек қана шахуаты қатты болып кетіп, яғни нәпсісіне беріліп кеткен кезде жасамаса, мұсылман адам осының бәрін біліп тұрып, бұндай іс-әрекеттерге негізі бармайды. Үлкен имамдарымыздың бірі өзінің «Хаказа алламатнил хая», яғни осылайша маған өмір үйретті деген кітабында мынандай сөздер айтады. «Иза хаммат нафсука бил маасия фазаккирха биллах». Егер сенің нәпсің күнәні қаласа, оның есіне Алланы сал дейді. «Фаиза лам таржи фазаккирха би ахлақир риджал». Сонда да қайтпаса, онда шынайы еркектердің ақылақын оның есіне сал дейді. Яғни шынайы еркек, шынайы адам ондай іс-әрекеттерге, күнәларға бармайды. فإذا لم ترجع فذكرها بالفضيحة إذا علم بها الناس. Одан қайтпаса, онда адамдардың арасында масқара шығатындығын есіне сал дейді, адамдар білетін болса. فإذا لم ترجع فاعلم أنك تلك الساعة انقلبت إلى حيوان. Одан да қайтпасаң, онда өзіңнің сол уақытта, сол сәтте хайуанға айналып кеткеніңді біл дейді. Хайуанға айналып кеткеніңді біл, себебі осының бәрін біліп тұрып, күнәдан тек қана хайуан қайтпайды дейді. Иншалла, Алла нәсіп етсе, имам Ал-Харис Ал-Мухасиби рахмауллахтың сөздерін оқуды келесі дәрістерде жалғастырамыз. Алла субханала тағала бәрімізге пайдалы білім нәсіп етсін, білімдерімізге амал етуімізді және амалдарымыздың қабыл болуын нәсіп етсін. Субханакаллахумма бихамдика, ашһаду ан ла илаха илля анта, астағфирука ва атубу илейк.